Мінекей мен 9 қатар ұшынан бастап санағанда 9 қатар тоқыдым. Мінекей мына жақтан бастап санағанда 9 қатар. Және де енді аюымыздың қолының, яғни ұшын тоқып бастайтын боламыз, түсіріп бастаймыз. Ол үшін міне мына жаққа қараймыз. Бізде мына жақта жүрекшенің, мінекей көріп тұрсыздар, ол жерден мына 9-шы қатар белгілеп қойған. Міне 9-шы қатарда біз 15 петлямен қызыл түспен тоқылды. Мінекей 15. 2 рет 15 пен тоқылды. 1 және 2. 8-шы 9-шы қатар 15 пен тоқылды. Мінекей. Енді 10-шы қатарда біз мына жаққа дейін тоқып келеміз, санаймыз. Мінекей 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 және де 12-шісін жартылай тоқимыз да ақ түсті жібімізді шығарып аламыз. Ақ түсті жібімізді осы тұстан бастап қосатын боламыз. Мінекей көкті сәл тартамыз. Көкті арасына тоқу барысында арасына салып отырып тоқимыз. Келесі тұрған петлядан тоқимыз. Көкті сәл тартамыз, ақты тартамыз. Және де арасынан тоқып отырамыз. Енді қараймыз, ақтан неше петля тоқимыз. 1, 2, 3, 4. Яғни 4 ақ столбик без накида тоқимыз. Біреуін тоқыдық. 2, 3, 4-шісін соңына дейін тоқымаймыз да. Ақты тастаймыз да, мына жақтан көк жібімізді арасынан өткіземіз. Және де ақты кішкене тартып қоямыз. Ары қарата ақ жібіміз артында қалады да, көк түсті, негізгі түсті жібімізбен ары қарата тоқып кете береміз. Мінекей. 1, 2, 3, және де 4-ті соңына дейін тоқымаймыз. Міне біздің жүрекшемізбен ақ түстің арасына дейін қанша петля екен санаймыз. 1, 2, 3, 4. Яғни 4 петля. Оны 4 петляны біз негізгі түспен тоқып қойдық. Енді қайтадан қызыл түсті жібімізбен жүрекшенің үстіңгі жағын тоқып кетеміз. Өткіземіз былай қарай. Енді көк жіпті сәл тартамыз. Және де осы негізгі жіпті тоқып отырамыз. Мінекей арасын салдық. Енді сол қызыл түстен үстінен тоқып кете береміз. Көкті сәл тартамыз. Мінекей артын қарап қойық. Көк түсті тарттық. Енді осы түспен тоқып кете береміз ары қарата. Мінекей енді қызыл түсті қанша тоқитынымызды көрейік. Біз 8-ші 9-ші қатарды 15 тоқыдық. Ары қарата санаймыз. 8, 9, 10, 11, 12. Яғни 12 қатарға дейін осындай түп түзу болып түсу керек айналасы. Мінекей жүрекшенің. Мінекей мен 15 тоқыдым. Енді 15-шісін, яғни көк түсті жіппен жалғастырып кетемін. Негізгі түспен. Қызыл жіпті қиып отырсаңыздар болады. Себебі әрі қарата біз қосып кеткен кезде мына жағына қалың болып кетуі мүмкін. Сосын мына жағын байлаймыз қазір. Алдыңғы тоқылған қатардағы жіппен. Немесе қиып тастасаңыздар болады, немесе арасына қазір тоқып жібереміз біреуін. Енді ары қарата көкпен жалғастырып кете береміз. Яғни мына жағында да қарасаңыздар, мына жағында да 1, 2, 3, 4. Яғни 4 көкпен тоқимыз да, сосын ақпен тоқып бастаймыз. 1, 2 рет тоқыдық. 3, 4. Мінекей. 4-шісін көкпен алмаймыз, оны ақпен алатын боламыз. Мінекей арасынан салдық. Енді әрі қарата осылай
келесі петлядан алып тоқып кете береміз. Енді көкті сәл тартып қойайық, ақты тартайық. Көкті арасына тоқып отырамыз. Мінекей 1 2 3 4. Төртіншісін соңына дейін алмаймыз. Оны көк түсті жіппен алмастырамыз. Мінекей. Енді ары қарата негізгі түсті жібімізбен жұмысымызды тоқып кете береміз. Мынаны қиып тастасақ болады. Мінекей. Осылай ары қарата өзіміз айналдыра осы жаққа дейін. Енді біз келесі қатарда ақ түсті көбейтіп барамыз. Мына жақтан. Ал жүрекшемізде мына жерде қазір өзгеріс болады. Қазір көрсетемін. Оған дейін өзіміз осы жерге дейін өз бетімізше тоқиық. Мінекей мен ақ түске дейін тоқыдым. Қолының ұшына дейін, мына жаққа дейін. Енді қараймыз. 4 ақ түспен тоқыдық. Енді екі жағынан көбейту бар. Біз қазір мына жағында тұрмыз, 2 петля жетпей. Енді бір петлядан мінекей жартылай тоқимыз. Одан кейін ақ жібімізді аламыз. Ақ жіпті алып өткіземіз. Енді ақты тоқып бастаймыз. Көкті жұмыс жібімізді арасына салып отырып тоқимыз. Келесі тұрған бір петля қалып еді, сол петлядан ақты аламыз. Көкті тартайық, кішкене ақты тартайық. Мінекей осылай тоқыдық, біреу. Енді бағанағы алдыңғы қатарда тоққан ақтың үстінен ақты тоқып кете береміз осылай. Мінекей. Осылай тоқимыз. Міне. Енді қараймыз кестемізге. Тағы да екінші қатарында мінекей тағы да бір ақты қосамыз. Яғни мінекей тағы да бір ақты қосамыз мына жерге. Енді біз негізгі түспен алмастырамыз. Шығардық. Көк ақты тартайық кішкене. Енді негізгі түспен әрі қарата тоқимыз. Қанша петля тоқимыз көреміз. 1 2 3. Яғни 3 тоқимыз. 1 2 3. 3-ті соңына дейін тоқымаймыз. Енді бұны қызыл түсті жібімізбен алмастырамыз. Мінекей қызыл түсті жіппен алмастыратын боламыз. Мінекей. Жібіміз сәл тартайық. Негізгі түсті жібімізді арасын салып тоқып отырамыз. Ал енді тоқуды бастайық. Мінекей. Көкті сәл тартайық. Мінекей. Сіздерге көрініп жатыр ма? Енді келесі қатардан осылай тоқып кете береміз. Мінекей. Көкті арасына салып тоқып отырасыздар негізгі түсті жібімізді. Міне. Осылай соңына дейін тоқиық. Осы қызылды. Міне соңғы 15-ші қызылға келдім. Енді жібімізді ауыстырамыз. Көкпен қызылды сәл тартамыз. Енді негізгі көкті 4 рет тоқитын едік, 3 рет тоқимыз. Так, қараймыз, біз мына қатардамыз. 1 2 3. 3 тоқимыз. 1 2 3. Үшеуін соңына дейін тоқымаймыз. Ақ түсті жіппен
ауыстырамыз. Мінекей, ақ түсті жіппен ауыстырдық. Ары қарата осы ақты тоқимыз. Міне. Көк жеріміз қалып кетпесін. Міне. Біреу. Ақтың үстінен ақты тоқимыз. Мінекей. Енді ары қарата негізгі түсті жіппен алтыншысында керісінше мынаны тоқиды екенбіз былай. Өзіміз көк түсті жіппен тоқиық осы жерге дейін. Мінекей мен ақтың үшінші қатарын тоқып бастап жатырмын. Соңына дейін тоқымадым көкті. Қарайық, міне біз бірінші, екінші қатарды тоқыдық ақтың. Енді үшінші қатарда 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Яғни осы жерге дейін 7 столбик без накида ақпен тоқитын боламыз. Ақ жіпті ілдіріп аламыз күрт жоққа былай. Көк жібімізді, жұмыс жібімізді тартып, осымен бірге тоқып отыратын боламыз. Тоқыдым ақтың үстіне дейін. Енді көкпен жібімізді шығарып аламыз. Ақ осы жерде қалады. Енді көкпен ары қарата тоқимыз. Мына жақты қараймыз. Біз 1, 2, 3, яғни 3 рет көк түспен тоқимыз. Енді көкті тоқыдық 3 рет, үшіншісін соңына дейін тоқымадық. Енді қызыл түсті жіппен жүрекшемізді тоқып бастаймыз. Көкті сәл тартамыз. Мінекей, енді қызылдың үстінен тоқып кетеміз. Дәл осылай қызылды тоқимыз. Енді қызылды неше рет бірін астынан бірін тоқитын санап алайық. Мінекей 1, 2, 3, 4, 5 қатар санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5. Яғни бұл соңғы қатары. 5-ші қатарда мына жақтан, яғни біз 1, 2, 3 көк түсті жіппен ортасынан тоқимыз. Қазір біз 1, 2, 3, 4, 5, 6. Яғни 6 рет қызылмен тоқып шығайық. Бірінші. 1, 2, 3, 4. 5. Және де 6. Мінекей. Алтыншысын соңына дейін тоқымаймыз. Енді көк жіпті қосамыз. Мінекей. Бір рет. 1, 2, 3. 3 рет көкпен тоқимыз. Қызылды арасына тоқып отырамыз. 1, 2, 3. Үшіншісін соңына дейін тоқымаймыз де қызыл түсті жіпті аламыз. Енді ары қарата тағы да қызыл түспен тоқып кетеміз. Яғни мінекей дәл ортасына түсу керек. Міне. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Алтыншысын, яғни соңына дейін тоқымаймыз да көк түсті жіппен жалғастырамыз. Енді келесі, яғни қызылды артқа тастаймыз да көк түспен тоқып кетеміз. Үшінші көкті соңына дейін тоқымаймыз, ақталып тоқимыз. Мінекей, ақталып тоқитын боламыз. Жіпті қиып алсаңыздар да болады. Мына ортасына келген кезде
қазір қиып, әр қатарда жіпті қиып отыратын боламыз. Көк түсті жібіміз қалып кетпесін. Мінекей, арттағы көкті сәл тартайық. Енді біз мінекей қазір мына жаққа қарай өтіп жатырмыз. Былай қарай. Бірінің астына бірін түсірдік. Мінекей ақты. Дәл осылай тоқи береміз. Міне соңғы аққа келдім. Енді көк жіпті ауыстырамыз. Енді ары қарата көк түсті жіппен тоқып кете береміз. Мінекей осылай. Яғни қайтадан осы тұсқа дейін тоқиық өзіміз. Мына жаққа дейін. Мінекей негізгі түсті тоқыдым. Енді ақ түсті жіпті өткіземіз. Жұмыс жібімізді осы ақтың арасына қойып тоқып кететін боламыз. 1, 2, 3, 4-ші қатардамыз қазір. 4-ші қатарда, яғни бір столбик без накида алға қарай, мына жаққа қарай жылжытатын боламыз. Қалай жылжытатынын қазір көрсетемін. Негізі барлығы түсінікті, қарапайым, оңай. Түсінбесеңіздер, комментарияға сұрақ қойсаңыздар болады. Мінекей, тағда бір көкті үстінен тоқимын ақ етіп. Мінекей, бұны соңына дейін тоқымаймыз да, көкті ілдіріп аламыз. Яғни, әр осылай жіпті ауыстырған кезде, соңына келген кезде, екі крючокта екі петлядан алдыңғы тоқитын жібімізді шығарып аламыз. Міндетті түрде солай болады, себебі түстер ауысып кетпеу үшін. Енді қайтадан суретімізге қараймыз. Мінекей, 1, 2, 3. Енді керісінше жүректің үстіне қарай көк түспен тоқитын боламыз. Міне қазір 1, 2, 3, 4. 4-ші қатардамыз біздер. 1, 2, 3, 4. Аха, 1, 2, 3, 4. 4-ші қатардамыз. Мінекей. 1, 2, 3. 3 көкпен жүретін боламыз. 1, 2, енді 3. Бұны соңына дейін тоқымаймыз. Енді қызыл түсті жіппен тоқимыз. Яғни қызыл түстіні қиып алайық мына жағынан. Қызыл түспен енді крючокқа жіпті ілдіріп аламыз. Енді қызылмен тоқимыз. Жұмыс жібімізді арасына салып тоқып отыруды ұмытпаймыз. Көкті сәл тартамыз. Енді ары қарата осылай тоқып кете береміз. Мінекей. Енді қызылға қараймыз. 1, 2, 3, 4. 4 рет қызылмен жүреміз. 1, 2, 3, 4, 5. 5 рет көкпен жүреміз. 3, 4. Бұны соңына дейін тоқымаймыз. Көк түсті жіппен ары қарата тоқып кетеміз. Қызылды арасын салып отырамыз. Мінекей. 1, 2, 3, 4, 5. Мінекей, 5 жіпті тоқыдық. Енді ары қарата қайтадан 1, 2, 3, 4, 5. Енді ары қарата 4-те тоқимыз. Көкті арасын салып отырамыз. 1,
2. Енді қайтадан суретімізге қараймыз. 4-теу. 4-тің соңғысындағы петляны көкпен тоқимыз. Күрчоққа жіпті көк түстіні іліп аламыз. Осымен біздің жүрекшені аяқталды. Енді жібімізді қиып алсақ болады. Бізге ол түстінің қажеті жоқ. Енді көкті соңына дейін тоқимыз. Неке. Енді қызыл аққа дейін бізде 1, 2, 3. 3 рет көкпен тоқимыз. 1, 2, 1, 2, 3. 3 рет көкпен тоқиды екенбіз мына жақта. Енді ақ түсті тартып аламыз былай қарай. Көкті сәл тартамыз. Жұмысымыздың арасына көкті тоқып отырамыз. Енді ақты тоқимыз. 7. Енді қарайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 рет ақпен тоқитын боламыз. Бізде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мына жаққа қарай 8-шісін шығарамыз қазір. Неке бұны соңына дейін тоқымаймыз. Көк түсімізбен жалғастырып кетеміз. Ақты сәл тартып қоямыз. Мінеке осылай тоқыла береді. Осыны көкті өзіміз мына жаққа дейін тоқып келейік. Арғарата тағы да көрсететін боламын. Міне айналдыра негізгі түсті тоқып шықтым. Енді аққа келдік. Енді сызбамызға қараймыз. Міне 1, 2, 3, 4, 5. 5-ші қатарға келдік. 5-ші қатарды дәл солай ақ түспен үсті-үстіне тоқитын боламыз. Арғарата көкпен тоқылып кете береді. Яғни 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 көкпен тоқимызда қайтадан 5 ақпен тоқимыз. Одан кейін қайтадан 7 көкпен, арғарата 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ақ түспен тоқимыз. Міне соңғы көкке соңына дейін тоқымаймыз. Ақты шығарып аламыз. Мінеки. Ақты шығарып алдық. Енді ақтың үстінен ақты тоқып кетеміз. Көкті сәл тартайық. Міне. Мінеки осылай жаңағы айтқанымдай етіп соңына дейін дәл солай тоқимыз. Осындай суреттерді интернеттен, Google'дан немесе Pinterest'тен тауып, басқа суретті де дәл осылай түсірсеңіздер болады. Яғни бір клетка, бір столбик без накиданы құрайды. Соңғы аққа келдік. Бұны соңына дейін тоқымаймыз. Негізгі көк түсті жібімізді аламыз осылай. Ағымыз сәл тартамыз. Енді ақты тоқып, көкті тоқып кетеміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Енді 7 көкпен тоқыдық. Енді ақпен тоқимыз. Жібімізді қиып аламыз. Ақ жібімізді. Сөйтіп, аюдың, яғни ауыз жағына келдік. Неке 1, 2, 3, 4, 5. 5 рет ақпен тоқимыз.
Жалпы бәрі оп-оңай, түсінікті деп ойлаймын. Негізгі түсімізді осы жіптің арасына қосып тоқып отырамыз. 1 2 3 4 5. Бесеу тоқимыз. Мынаның соңына дейін тоқымаймыз, көк түсті жіппен ауыстырамыз. Енді қайтадан 7 рет негізгі түсімізбен тоқимыз. 2 ақты қалдырып кетеміз. 3 4 5 6 7. Мінекей, мен мына жақ қатардамын. Енді қалай тоқитындығын көрсетемін қазір. Соңына дейін тоқымаймыз. Яғни санаймыз. 1 2 3 4. 4 рет ақпен тоқимыз. 1 2 3. Мынау соңғысы. Бұл 4-шісін негізгі жіппен ауыстырамыз. Енді 1 рет көкпен тоқимыз. Соңына дейін тоқымаймыз. Ақ жіпті шығарып аламыз бұдан. Мінекей. Енді ара қарата тағы да ақты тоқып кете береміз. Мінекей. Ақ жіпті 2 3 және де соңғысы 4. Бұны соңына дейін тоқымаймыз. Көк жіппен ауыстырамыз. Міне, ары қарата ақ жіппен, ары қарата көк жіппен тоқимыз. Ақты арасына салып отырайық. Енді ары қарата қанша тоқитынымызды көрейік. 1 2 3 4. 4 рет ақпен, 1 2 2 рет көкпен тоқимыз. Енді ары қарата 2 ақты шығарамыз. 2 көк тоқыдық. Енді 2 ақты шығарамыз. Жұмыс жібімізді арасын салып отырып тоқимыз. Мінекей. Бір, екі ақты шығардық. Енді ары қарата ақтың үстінен ақты соңына дейін тоқып кете береміз. Негізі барлығы түсінікті болып жатыр деген ойдамын. Енді келесі қатарда біз сіздерге түсіндіріп өтейін. Яғни өзіміз осы жерге дейін құлағына дейін тоқиық. Құлағын тағы да көрсетейін. Мына жақтарда көкті біз соңғы мынаған келеміз ғой, қарамен тоқып келе жатамыз да, ақпен тоқып келе жатамыз. Мына жақтан крючокта 2 петля, 2 петлядан ақ жібімізді ауыстырып аламыз да, әрі қарата 1 2 3 3 рет ақты тоқып, 3-ші ақты соңына дейін тоқымай, көк түспен, ақ түспен ауыстырып, әрі қарата тоқып кете береміз. Міне осылай жалғасып кете береді. Барлығы түсінікті болып жатыр деген ойдамын. Түсінбегендеріңізді комментарийге қойып, сұрақ қою арқылы сұрасаңыздар болады. Мінекей, бір көрсетейін. Не осылай осы суретіміз жаймен шығып жатыр. Мінекей. Ары қарата өзіміз өз еркімізбен тоқып көрейік. Мінекей, мен құлағына дейін тоқып келе жатырмын. Сіздерге тағы да бір рет көрсететін боламын. Енді қараңыздар, мына жақтан мінекей бір петля ақтан былай қарай жылжыттық. Міне ол. Мінекей. Енді тағы да алдыңға қарай жылжытатын боламыз. Одан кейін қызылмен белгіленіп тұрғандар осы негізгі көк түспен тоқылатындар.
Ал қалған жерлердің барлығы ақ түспен тоқитын боламыз. Енді ақ түсімізді қазір жалғайтын боламыз. Яғни осылай алып крючокта екі петлядан шығарып аламыз. Ал мынау көк жібімізді, жоқ, көк жіпті қимаймыз. Қазір мына жақта құлағының ішін тоқитын боламыз. Енді бір петляны мінекей жылжытып атырмыз алдыға қарай. Тағы да келесі ақпен болады. Мінекей енді сызбамызға қараймыз. Бұл жақта біз міне мына қатарды тоқып жатырмыз қазір. 1, 2, 3. 3 ақпен тоқимыз, 1 көкпен тоқимыз. Енді біз неше тоқыдық мына жақта? 1, 2, мінекей 3. Яғни үшіншісін соңына дейін тоқымаймыз ақты. Ортасынан негізгі түс көк жібімізді шығарып аламыз. Не осылай. Енді ары қарата көк түспен тоқимыз. Мінекей. Бұның ішінен енді қайтадан ақты шығарып аламыз. Көкті сәл тартамыз. Міне. Енді ары қарата ақты тоқимыз. Енді сызбамызға қараймыз. Біз міне мынаны тоқыдық. Енді 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Яғни 15 ақ түспен тоқып келіп, мына жаққа келген кезде біз екі ақтан көк түсті жіпті шығарып аламыз да, тағы да көкпен тоқимыз. Көкті соңына дейін тоқымаймыз да, ақ жіпті дәл жаңағыдай шығарып аламыз. Міне осындай. Ары қаратады айналып тоқып келіп, қайтадан мына жақтан келгенде біз енді мына жақтан екі ақ түстің соңына дейін тоқымаймыз. Ішіне көкті шығарып алып, 1, 2, 3 көк тоқимыз. Үшінші көкті соңына дейін тоқымаймыз. Ақ жіпті ішінен шығарып аламыз. Дәл солай қайталана береді. Мінекей. Осылай етіп сызба-сызбалып қарап отырып тоқсаңыздар еш қиыншылығы жоқ. Яғни өз бетімізше дәл осылай етіп өзіміз тоқып шығайық.